Сәлем достар, біз өте дәмді, өте қарапайым заттардан жасалатын кекс жасайтын боламыз. Алдымен жұмыртқамызды жарып аламыз. 5 жұмыртқа қосатын боламыз. 5 жұмыртқамыз барлығын жарып алып, құмшекерімізді салып үстіне жақсылап құмшекеріміз ерігенше араластыру қажет. Және оның үстіне майонезімізді салып, бір пала майонез қостым мен. Жақсылап іртігі кеткенше араластырып болған соң, кішкене содамызды қосып, жақсылап араластыратын боламыз. Және де ұнымызды салып, оның үстіне разрыхительді қоссаңыздар, өте тамаша болып шығады. Араластырып, мінекей әселдің қоюлығындай қою болу қажет. Сіздер де жасап көрсеңіздер болады, өте дәмді болып шығады. Ұнаса лайк басып, комментарий жазып, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Ас болсын!